Қазақстанда құрастырылатын көліктердің бағасы соңғы 2-3 күнде 6-9 пайызға қымбаттаған. Арнайы арнамызға берген сұхбатында халықаралық фирмалар желісінің автомобиль логистикалық дамыту бағытындағы директоры Шалқар Нұртілеу осындай дерекпен бөлісті. Оның айтуынша, жыл соңына қарай темір тұлпарлардың құны әлі де шарықтауы мүмкін. Сарапшы көлік бағасының құбылуын доллар бағамының өзгеруімен байланыстырады. Себебі елімізде құрастырылатын темір тұлпарларға қажетті бөлшектердің 80% шетелден импортталады екен. Қазақстанда өндіріліп жатқан көліктердің басым бөлігі қосалқы бөлшектердің бәрін шетелден импорттайды. Ал отандық нарықта теңгеге сатады. Жалпылама айтқанда 2014 жылдың аяғынан бастап күні бүгінге дейін жаңа көліктерге деген баға 30%-ға дейін өсті. Сарапшылардың айтуы бойынша жылдың аяғына дейін бұл көрсеткіш 50%-ға дейін өсуі мүмкін. Жалпы Қазақстан автокөлік саудасы бойынша көш басындағы 20 елдің қатарында. Қуантарлығы еліміздің машина жасау саласы өндірістің дағдарысқа дейінгі деңгейіне жетті. Енді көлік бөлшектерін отандық өніммен алмастыру ісі қолға алынбақ. Еліміз 2020 жылға дейін Қазақстанда құрастырылатын көліктердің қосалқы бөлшектерінің 50%-ын өзімізде шығаруды көздеп отыр. Бір жағынан бұл Еуразиялық экономикалық одақтың талабы. Бұл шарт орындалған жағдайда ғана біз одақтас елдерге өзімізде құрастырылған көліктерді экспорттай аламыз.